Жалпы қаржы жүйесінің, ал қаржы жүйесі деймін, ол бюджет, сол бюджетінің толыққанды ашықтығын, толыққанды жариялығын, толыққанды оның тиімділігін, ол сол қаржының бүгінгі таңдағы бағыттылығын түгел мынау унитарлы мемлекетке тән ретінде суреттеп бере алмайды. Бірақ сол өзіне бір кормежка жасап алған, өздеріне сол жағы пешат басып ақша таба беретін жағдай жасап алған палаталар бүгінге дейін арызданып, кімге енді оңға ғана арыз жазған жоқ, басқасының бәріне арыз жазып соттасып жүр. Міне осы жерде әділетсіздік, осы жерде жаңағы бюджеттің тепе-теңсіздігінің жоқтығы. Мен естіп отырмын, мына 71 миллиард ақша игерілмей қалған. Енді былтырғы есеппенен. Менің жұмыс істемеген ақша, ол жоқ ақшамен тең. Өйткені ол тиімділігін болмады. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге Омурзаков Лайв YouTube арна және мен Тұрсынбек Омурзаков. Бүгінгі құрметті қонағымыз белгілі қоғам қайраткері 2003 жылдың ортасынан бастап 2012 жылдың аяғына дейін республикалық бюджеттің атқаруын бақылау жөніндегі есеп комитетінің тетін басқарды. Мәжіліс 5-6 шақырымының депутаты, ғалым экономика ғылымының докторы Омархан Нұртаевич Оксикбаев, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді қонаққа бізге дайындалған көп сұрақтарымыз бар. Соның біріншісі, президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұсынысымен Қазақстан Республикасының есеп комитеті жоғарғы аудит палатасы болып қайта құрылды. Бұл жаңа Қазақстандағы атауды өзгерту ғана болмау керек. Мемлекеттік қаржылық бақылаудың жоғарғы органның міндеттері мен функцияларында өзгерістер болуы керек. Есеп комитеттің 10 жылдай басқарған адам ретінде қандай өзгерістер керек деп ойлайсыз? Рахмет сұраққа, өте маңызды мәселе. Шынында да бұл өзі менің еңбек жолымда сол есеп комитетін басқарып отырған кездегі алғашқы бір көтерген үлкен мәселенің бірі еді. Осы есеп комитетін жетілдіру жолындағы мемлекетіміздегі қаржы бақылау саласының осы жетілдіріп, соның деңгейін көтерудегі ұсыныстарымның алғашқыларының бірі болған. Оның ұсыныстың сол кезде қалыптасқан себебі есеп комитеті конституция бойынша өзінің тек республикалық бюджетті бақылайтын орган ретінде ғана құзыреті шектеліп қалған. Мен сүйенгенім сол конституция бойынша Қазақстан мемлекеті ол унитарлық мемлекет. Унитарлық мемлекет болғаннан кейін оның бюджеті де мынау басынан төменге дейін бақылауы да мына вертикалды болу керек. Және оның есебі де, бюджеттің орындалуы да, бюджеттің қалыптасуы да, бәрі де оның жағы сол унитарлық мемлекетке тән болу керек деп мен, мемлекеттік бюджет деп аталыну керек деп мен өзім ұсыныс жасаған. Енді ол кезде оны саясат оны көтермеді, ол кезде ол ұсыныстар жағы қалыптасуы мүмкін болмады. Қазір енді мынау саясат мәселесін реформалау аясында мемлекет басшысы осы органда құзыретін қайтадан қарап, қайтадан жетілдіру керектігін меңзейді деп өзім ойлаймын. Тек атын ғана өзгерту емес, бұл оның затын да, құзыретін де, ертеңгі атқаратын ісінде бәрінде қарастыратын деңгейде болатын екендігін меңзеп отыр деп өзім солай түсінемін. Олай болса, бұл орган жетілу керек. Қалай? Бұл орган өзінің бүгінгі таңдағы функциясына тән жетілген. Өзіндік құзыреті бар, өзіндік мүмкіндіктерінің, міндеттерінің барлығы заңменен де бәріне анықталған. Өзінің сол міндеттелген
жүктелген міндеттеріне сәйкес жұмыстарын атқарып жатыр. Бірақ ол терең емес. Ол мынау бүткіл бюджеттің, мемлекеттің жалпы қаржы жүйесінің, ал қаржы жүйесі деймін, ол бюджет, сол бюджетінің толыққанды ашықтығын, толыққанды жариялығын, толыққанды оның тиімділігін, ол сол қаржының бүгінгі таңдағы бағыттылығын түгел мынау унитарлы мемлекетке тән ретінде суреттеп бере алмайды. Суреттеп бере алмағаннан кейін халық та ол бюджеттің қай салада қанша қаржы шоғырланды, қай әлеуметтік мәселеде қандай ақша бар, және сол мемлекеттің қаржысы қай салаға көп, қай жаққа жетпей жатыр, қай жаққа аз кетіп жатыр. Тең, мына бюджеттік теңділік деген бар. Бюджеттік теңділік сақталып отыр ма? Әр өңір өзіне тиесілі дүниені бірдей алып отыр ма? Әлде басқасы артық алып, біреуі артта қалып отыр ма? Бұндай талдама, бұндай жағы осы ақпарат бүгін күнде сіз қай жерден оқыдыңыз? Бұл жерде еш жерде жоқ. Өкімет те оны жария жасамайды, статистикамызда оны білмейді. Ал енді бюджетаралық қарым-қатынастың ішіндегі кішкене талдамалардан кім қанша алғандығын оны халық білмейді. Мысалы, егер алатын болатын болсақ, кейде мынау субвенцияны алып басқа трансферттерінің өзін көлемінде сөйлейтін болсақ, кейбір облыстарымыз біздің анау басқа бір облыспен салыстырғанда арттағы 2 есе 3 есе артық қаражат алады. Бұл әділеттік пе? Ал о жердегі халық, анау аз ақша қаражат алған халық, анау облыстан несі кем? Біздің ол Қазақстанның теңдей асаматы ғой. Олай болса қаржы тең бөлініп, және тең даму керек өңірлердің барлығы. Біз біреуін деградацияға қалдырып, біреуін жаңағы алға сүйреп алып кеткеніміз жөн емес. Менің ойымша солай болу керек деп. Сондықтан да осы жерде, осы мына құзырлы органның атауы өзгеріп отырып, бұның енді қайтадан функциясы да қаралып, бұның атқаратын міндеті қайтадан қаралып, үлкен конституциялық заңменен беку керек деп ойлаймын. Өте дұрыс. Және бұл жерде ең бастысы сол сыртқы тәуелсіз қаржы бақылау жүйесін біз вертикалды жасап, ана жергілікті бюджетті де біз қазір 4 деңгейлі бюджет белгілеп отырмыз заңда, бюджеттік кодексте де. Олай болса, сол 4 деңгейлі бюджеттік бақылауын, сыртқы тәуелсіз бақылауын осы мынау жоғарғы аудиторлық палата өзінің мойнына алу керек, және соны вертикалды түрде қамтамасыз ету керек деп білемін. Тамаша. Постсоветтік кеңістікке алғашқылардың бірі болған Қазақстан Республикасының мемлекеттік қаржылық бақылау комитетінің құруға сіз атсалысып және қыруар жұмыс істедіңіз. Сол 90-шы жылдары сіз нарықтық экономикадағы аудит қызметі мамандығы бойынша Францияға оқуға барып, Қазақстан қаржы секторына аудит деген жаңа ұғым енгіздіңіз. Сол уақыттан бері Қазақстанда мемлекеттік аудит қалай өзгерді? Оның болашақта дамуы қандай? Рахмет сұраққа. Бұл да бір маңызды мәселенің біреуі. Шынында да біз сонау 90-шы жылдарға дейін аудит деген терминді енді біз кеңес өкіметі болған кезде онда білмейтінбіз. Аудит деген құзыреті не екенін, және ол қай салада жұмыс істейтінін, ол енді бізді кеңестік заманда біздің барлық мемлекеттік жүйе ғана болды, мемлекеттік меншік қана болды. Сондықтан о жерде аудиттің рөлі де болған жоқ ол кезде. Ол құзырлы сондай қызмет мүмкін емес еді. Мына тәуелсіздік алғаннан кейін, осы кеңес өкіметі тарағаннан кейін, әр мемлекеттің өзінің жағы сол тарамай тұрып та
әңгіме құрыла бастады. Өйткені кәсіптік органдарда ақылы аудит бақылау жасау мәселесі қолға алынды. Бір қызығы, Қазақстан Қазақ СССР болатынбыз ол кезде. Біз сол Қазақ мемлекетінің қаржы министрлігінің жанында бас бақылаушы, тексеруші басқармасы болды. Мен сол басқарманың мынау ұйымдастыру методологиялық бөлімінің басшысы болдым. Біз бірінші болып осы кеңестік әлемінде осы ақылы бөлім құрдық. Ақылы тексеру жасайтын бөлім құрдық. Бұл сол кездегі аудиттің алғашқы қадамы еді біздің мемлекетте. Сол методологиясымен жасап, соны біз осы іске қосып, және сол бөлім жұмыс істей бастады, және ол өзіне қаржы таба бастады. Сол кезде біздің кеңестік Мәскеудегі қаржы министрі осы біздің тәжірибемізбенен бөлісіп, оны зерттеп, және оны басқа жаққа да тарқата бастады. Соның аясында қаржы министрлігі Франция мемлекетіменен осы шарттасып, олардағы осы қызметтің қандай екендігін зерттеу үшін бір 28 адамнан топ құрып, бүткіл кеңес өкіметінен, әр республикадан, Мәскеуден бар жағы. Сол Францияға бір айға оқуға бардық. Ондағы нарықтық экономикадағы аудит қызметінің рөлі деген сондай темаменен біз бір ай солардың аудит қызметін зерделеп, оқып, оның методологиясымен танысып, мен сол жақтан осы аудит қызметінің методологиясын, оның жұмыс ұйымдастыру тәсілдерін Қазақстанға әкеп енгізген адам. Тамаша. Енді ол жүйе біз кейін тәуелсіздік алғаннан кейін, біз экономикамызды нарыққа бейімдегеннен кейін, мемлекет меншіктен кетіп, мынау жеке меншікті көп тәсілді экономикаға ауыстырғаннан кейін, бұл аудиттің құзыреті өсті. Және оған талап та көбейді. Оның ішінде мынау жеке меншіктің формалары да көбейді қой. Әртүрлі формалар. Оның акционерлік қоғам болды, мынау қызмет шектелген серіктестіктер болды. Одан да кіші мына индивидуалдық мекемелер болды. Соның барлығының ішінде әрқайсысына оның қызметінің ашықтығын қамтамасыз ететін ең бірінші құрал ол аудит. Осы аудитті біз кең қолданып, оның тәсілдерін, стандарттарын енгізіп, үлкен алғашқы кезде аудиторлық палата құрылды. Ол Қазақстанда, ол шетелдегі, әсіресе мына батыс елдеріндегі жетілген тәсіл ретінде қолданылып келе жатқан, соны біз енгіздік. Бірақ кейін осы бір жасыратыны жоқ, мұны парламенттің де осалдығынан болды ма екен, осы бір сол аудит қызметінің заңын кішкене өзгерістер енгізіліп, анау палаталардың саны көбейіп кетті. Саны көбейді де, бұлардың сапасы төмендеп кетті. Сапасы төмен түскені соншалықты, тегі олар ақшаға құнығып, тек баратта пешат басатта өтірік қағаз жасап сөйтіп кететін болды. Ол дегеніңіз аудиттің өзіндік мәнін жоғалтқандық. Сондықтан да мен соңғы осы 6-шы созыпты жүрген кезде менің өзінің депутаттық инициативіменен осы заңға қайтадан өзгерістер енгізіп, біз бұлардың барлығын бір кәсіби палаталық жүйеге келтірдік. Сол қазір енді жұмысын бастайын деп отыр. Бірақ сол өзіне бір кормежка жасап алған, өздеріне сол пешат басып ақша таба беретін жағдай жасап алған палаталар бүгінге дейін арызданып, кімге енді оңға ғана арыз жазған жоқ, басқасының бәрін арыз жазып соттасып жүр. Мынау заңсыз, біздің бәріміз осылай құзыретімізді заңсыз шектеп отыр деп. Заң қабылданып, президент қол қойған. Ол күшіне енді.
Сонда да қоймайды. Бұл бізде жағы сол ана қалтасы қағылған адамдар осы мені де өзі жағы кейде бір айыптап, бір мына Өксікбаев деген кіріп кетті, өзі білмейтін адам деп. Осы аудит қызметін әкелген мен екенімді, осының басында мен тұрғандығымды көбісі білмейді өзі. Мен бірақ мен деп ешқашанда сөйлемейтінім, мынау кішкене енді айтып отырмын. Қазір зейнеттемін, өйткені еңбегімді айтуым керек, істеген істінде. Ал енді бұл қызметтің берері мол. Егер біз бұны дұрыс жолға қоятын болсақ, бұны кәсіби дайындығын зор қылатын болсақ, оның стандартқа сәйкес жұмыс жасай алатын жағдайын келтірсек, ол мемлекетке үлкен көмек болады. Бұл жерде ол аудиттің неше түрлі формалары бар. Ол енді жаңағы есептіліктердің сәйкестігін тексеретін, ол тиімділік аудиті бар, ол жаңағы мына жүйенің дұрыстығын анықтайтын қаржылық аудиті бар. Ал енді мен ылғи ұсынып жүрмін, оны жаңағы салық органдары кейде қолдайды, кейде қолдамайды, бірақ заңға енген жоқ. Салықтық аудит жасатайық. Ол салықтық аудит жасап, анау салық органдарының өздерінің, біз қазір 3 жыл болды ма мораторий жасап отырмыз. Одан кім ұтып отыр? Ешкім ұтып отырған жоқ. Қаншама мемлекеттің органында, жаңағы салық органында аудиторлар жұмыссыз отыр. Олар жалақы алып отыр. Әрине басқа қызмет атқарып отқан шығар. Ал енді біз сол жұмысты анау мына нарықтағы аудиторларға беретін болсақ, нарықтағы аудиторлар кәсіпті осындай оларға салық аудитін жасап берсе, ол салықтық аудиттің қорытындысымен ол салығын ғана төлеп, оның үстінен салатын жаңағы штрафтар мен айыппұлдарды төлемейтін болса, онда ол ана біздің бизнеске өте тиімді нәрсе. Әрине. Көп көмек. Түсініңіз ба? Ал қазір енді салық келетін болса, ол тапса, ол 100% үстіне айып салады, одан сосын жаңағы еще пенясын қосады. Сонда ол 1000 теңге, 10.000 теңге төлейтін болса, ол 20.000 теңге үстіне айып жаңағы пенясыменен 3 жылдікі болатын болса, ол жаңағы 30.000 теңге төлейтін болады. Міне осыдан құтқаратын жолы бар. Және ол ана бизнестегілерге жеңіл де және тиімді болар еді. Осыны олар егер кәсіптік деңгейін біз көтеріп, тағы да оларға жағдай жасайтын болсақ, және салықтық кодекске енгізіп, анау аудит жасағаннан кейін тапқан салығын өзі еркімен төлесе, оған айыппұл салынбайды, және пеня есептелмейді дейтін болса, бұл қандай жақсы болар еді. Міне осындайларды енгізуіміз керек. Бұл нарықтағы аудиттің құзыреті өте зор, ол және оның мемлекетке де, экономикамызға да берері мол деп айтқан болады. Болашағы сондай. Әлемдік экономикада кең мағынада мемлекеттің функцияларын жүзеге асыруға қоғамның бақылауын білдіретін әлеуметтік аудит белсенді түрде қолданылады. Елімізде әлеуметтік аудит естуші мемлекет концепциясын жүзеге асырудың маңызды құралына айналуы тиіс. Қазақстандағы қазіргі таңдағы әлеуметтік аудиттің жағдайы туралы айтып берсеңіз. Енді бұл жерде кішкене ұяттымыз дейтін себебіміз, бұл кейінгі шыққан аудиттің бір формасы. Бұл енді мына батыс мемлекеттерінде осы жүйені енгізіп, қоғамның мемлекеттік жағы міндеттерін атқарудағы жұмыстарына талдау жасап, солардың жұмыстарындағы ашықтықты, жариялықты және сосын бағыттылықты біліп отыратын осы қоғамдық осындай әлеуметтік аудит формасы қолданып жүр. Біздің елде бұл әлі де қолданыста жоқ. Кейбір енді мынау қорлар, кішігірім кейбір кәсіпорындар өздерінің ішкі формасына ондай аудит жасап жүр. Бірақ сондай деңгейлі аудит жасайтындай бізде ондай бірінші стандарттарда жасалған жоқ. Екінші, соны әлі қабылдайтындай бізде мүмкіншілік бола қойған жоқ. Жалпы енді қазіргі елімізде болып отқан саяси реформаның аясында мен ойлаймын, бұны да біз қолға алуымыз керек. Әсіресе бұны қолға алатын қоғамдық ұйымдар, қоғамдық қозғалыстар, осылар өздерінің
тарапынан осы мәселелерді қолға алып осы аудит формасын жасап отыратын болса, ол мемлекеттің олқылықтарын тауып беріп отырады, мемлекеттік жүйенің. Және соның жетілдіретін мүмкіндіктеріне жол ашып беріп отырады. Біз оған келуіміз керек, оның өзінің стандартын біз Қазақстанда енгізуіміз керек, және соған ықпал жасауымыз керек деп ойлаймын. Оны билікте соған ықпал жасаса, одан ұтылмайды. Өйткені өзінің кемшіліктерін, өзінің олқылықтарын, өзінің жаңағы кейбір мәселелердегі заң түрінде болсын, норматив түрінде болсын, жетіспеген дүниелерінің беті ашылып отырады. Ал ол бет ашылды дегенде, ол ертеңгісін соны жетілдіруге, соны қалыпқа келтіруге, және сосын қисық жатқан дүниемізді түзетуге мүмкіндік туады. Олай болса, біз соны қазір қолға алуымыз керек. Бірақ әзірге сондай жасайтын институтта қалыптасқан жоқ бізде. Екіншіден, оның әлде стандарты да толық емес. Тағы да бір осы жерде айта кететінім, бұл енді жалпы батыста бұл енді бір кең форматта қолданылып жүрген мемлекеттің кейбір салаларын, кейбір осы мемлекеттік басқару жүйелеріне қолданып жүрген тәсілдер. Ал енді біздің мемлекетке келетін болсақ, бізде кішкене даже соны шоғырландырып істеуге де болады. Әсіресе мынау біздің қазіргі бюджеттің енді 60% әлеуметтік мәселеге жұмсалады. 60%-дің 40% ол тек әлеуметтік көмекке жұмсалады. Ол пенсия және жаңағы әлеуметтік көмектер біздің. Ал енді сол әлеуметтік көмектердің бағытты екен, бағдарлы екен, және әлеуметтік мәселені шешетіндігін бетін ашып, талдап, дұрыстығын анықтап, сол халқымыздың сол жаңағы әлеуметтік мүскіл жанұяның немесе азаматтың сол жағдайын шешкендігін анықтайтын аудит тағы да керек. Оны бақылап отыратын мемлекеттік жүйенің өзінің ондайға қазір мүмкіншілігі де жоқ. Өйткені ол үлкен форматта өтетін дүние. Оны неге олай айтып отырмын? Мысалы, біз мұндаға дейін нанның бағасын ұстап келдік. Елде біз нан бидайлы елміз, біздің нанымыз қымбат болмау керек деді. Ал одан кім запас шегіп отырды? Одан запас шегіп отырған астық өндіріп отырғандар, астық өсіріп отырғандар. Ауыл шаруашылығы. Ал нандық өзіндік құны, мысалы, шетелде біздің нанымыз жаңағы 10 цент болатын болса, олар $1 сатып алды, бір бөлке нанды. Керісінше олар жаңағы сол ауыл шаруашылығын қолдап отырды соның аясында. Ал енді мен айтқан болар, біз оның нанның бағасын ұстамайық. Нан өзінің нарық қандай береді, соның шек барсын. Бірақ біз әлеуметтік шектеуі бар жанұяларға адрестік көмек беріп, оларға сол адрестік немізді жіберейік, субвенциямызды, көмегімізді берейік. Сонда тепе-теңдікті біз қамтамасыз етеміз. Мына нан қымбаттады, мына нанның осында қымбаттаған құнын сізге біз мысалы былай көмек ретінде беріп отырамыз. Бірақ ауыл шаруашылықты қолдау үшін біз нанның бағасын жібереміз, қаражаты бар адамдар дәмді нанын ала берсін өздері бағасымен. Міне осындай сияқты мәселелер көп бізде. Бізде мұқтажды адамдарды біз анықтап, нақтылап, және сол мұқтажды ғана бізде мемлекеттен көмек алу керек. Тепе-тең бәріне бірдей үлестіреміз деген болмайды. Бағана мен сөздің басында да айтып кеттім, мына бюджетаралық қарым-қатынастарды, әсіресе республикалық бюджеттен мына жаңағы субвенцияның бөлістерінде. Сол жердегі сияқты мәселеде біз жалпыламай біреуге осы мына өңірге осынша береміз деп бере саламыз. Ал енді ол өңірдің барлық түгел жаңағы мұқтаждыларын, оның және ай сайын, күн сайын өзгеріп отырады ғой, оның салдары да басқасы. Соның барлығын жаңағыдай әлеуметтік аудитті жасай отырып, сол жүйені жетілдіретін жолын тапсақ, біздің мемлекетімізде бір жағынан қаржы экономия болады, екінші жағынан біз жаңағы қаржының бағыты әдірісті барған қамтамасыз еткен болар едік.
Дұрыс болады дейсіз ғой. Пандемияға дейінгі кезеңді алайық дейді. Жыл сайын тексеру нәтижесінде анықталған миллиондаған қаржы бұзушылар туралы есеп комитетінің қорытындысын тыңдаймыз. Өз тәжірибеңізден мысал келтіріп айта аласыз ба? Кінәлілер жауапқа тартылып, тиісті жазасын алды ма? Енді бір айта кететінім, есеп комитеті ол жазалаушы орган емес. Ол қаржы бақылаушы органы. Ол қаржылық аудитін жасайды. Оның да формулары бар. Жаңағы мынау есеп шоттың жаңағы деректерге сәйкестігін тексереді. Екінші жаңағы мынау аудиттік бақылау жүргізеді. Сосын үшінші деректердің негізділігін тексереді. Сондай формуларменен ол аудитін жасап, соның қорытындысыменен есебін қалыптастырады. 90 сайын президентке бүгін таңда және жылдың қорытындысыменен парламентке есебін береді. Ал енді менің тұсымдағы құзыретім сондай болған, солай біз атқарып отырдық. Дегенмен біздің елде бюджеттік қаражатқа келген кезде олқылықтар, сәйкессіздіктер, тиімсіздіктер, бағытсыздықтар, негізсіздіктер, ұрлықтар орын алып отырды. Ұрлықтар, бюджетті ұрлықтар, оның барлығы орын алып отырды. Ұрлық талан-таражға салды деген соның барлығы жатады ғой енді. Ондайдың барлығы орын алып отырды. Әрине ондай шыққан фактілер бойынша біз директорды ол кезде қаржы полициясы болды, соларға жіберіп отырамыз, олар тергеуін жасайды. Сосын тергеудің қорытындысымен мәселені сотқа беріп, сот жағы кінәлілерді айыпқа тартып отырды. Жылына мен енді орта есеппен айтайын, біз құқық қорғау органдарына 50-60 материалдар жіберіп отырдық. Қандай сумма? Оның суммасы әртүрлі. Қазір енді мен мынандай деп айта алмаймын, енді әртүрлі суммалар болды. Оның миллиардтағандар да суммалы болды, миллиондағандар да. Біз енді оның жаңағы суммасына қарамаймыз. Біз заң бұзушылық болды ма, біз береміз. Өйткені ол жаңағы заңда ана сумманы ғана аламыз, мына сумманы алмаймыз деген жоқ. Ал оларды біз ары қарай соттың шешіміне келе алатын біздің құқығымыз жоқ. Бірақ кейде ақталып, жаңағы негізсіз деп табылып жатқан кезде прокуратураға, бас прокуратураға жазып, оны қайтадан қарап, осы тергеудің дұрыстығын, бұрыстығын қадағалауларын сұраймыз деп біз хат жазып отырамыз. Өйткені бізге де бір жағынан мынау тапқан біздің кемшіліктеріміздің өзінің сот деңгейінде дәлелдігін таппағаны, ол енді біздің деңгейімізге де бір үлкен нұқсан ғой. Сондықтан біз оны қайтадан жазып, прокуратураны қайтадан тексертіп, кейбір жерлерде соны аяғына дейін жеткізген күніміз болды. Жалпы бұл енді атышулы материалдар дейтінде оның өз кезінде шығып атты ғой, мен қазір есімнен бәрінен түсіре бермеймін. Мынау тиімсіздіктер деп бір фактілерді айтайын. Бір кездерде мысалы осы өз білесіз, талай үлкен мемлекеттік бағдарлама болды, 100 мектеп деген. Сонда сол мектептерді салуда әр облыс өзінің ақша сұрайды. Менде мына 3 сменді мектептер бар, соның бәрін разгрузка жасауымыз керек. Сондықтан мектеп салам. Алады, ақшаны алады. Бірақ сол мектепті салатын орындайын емес. Сосын ол мектепті алады да, қаланың шетіне барып салады. Бір ғана мысал айтайын, мына Семей қаласында 1200 орындық мектеп салынды. Біз тексердік барып. Ол мектепті жаңағы сол орталықтағы 3 смендік мектептің соған разгрузка ретінде жасаймыз деп істеген. Ал бірақ орталықты орын жоқ оны салатын. Оны Есілдің басқа жағынан, Ертістің басқа жағынан салып, ол мектептің жанында 680 орындық мектепте 50% балалар оқып отыр. Балалар жоқ.
Ал соның жанынан жаңағы 1200 орындық мектеп салды. Ол кезде мына Бердібек Сапарбаев әкім сөзін айтмай көре мыналарың не? Мынадан кім оқиды енді? Мына мектеп енді сонда музей болып тұра ма? Балаларды ешкім әкімейді, өйткені қаланың ортасында қай ата-ана жаңағы баласын қаланың екінші шетіне тасып жүреді. Мыналар барған тиімсіздік қой. Ақыр аяғында шынымен ешкім бармады оған. Ол мектепке балаларды апарған адам жоқ. Содан ол мектепті амал жоқтан оны ана жаңағы Назарбаев интеллектуалды мектеп деген жаңағы акционерлік қоғамға берді. Ал ана проблема ана жердегі үштімендік жаңағы мектептің шешілген жоқ. Міне тиімсіздікті біз соны айтамыз. Бюджет қаражатын тиімді пайдалану қандай жолдарын ұсынасыз? Міне жаңа ғана өзім сөзімді аяқтаған жоспарлау деп айттым ғой. Бұл енді бюджетті тиімді пайдаланатын жолдың ең басты қадамы ол жоспарлаудан басталу керек. Бюджетті жоспарлаған кезде біздің бюджеттің жоспарының негізділігі, бағыттылығы, ол инвестициялық бюджет болатын болса, сол инвестициялық бюджеттің қайтарымдылығы, ертеңгі сол бағдарламаның әлеуметтік мультипликативтік тиімділігі болатындығы, осының бәрі есепке алыну керек. Бұл жерде біздің жасыратыны жоқ, біздің бюджет жоспарлау кезінде біздің қазақбайшылығымыз кетеді. Мысалы, беделді бір әкім келеді, ол өзінің бір жағы беделі бар екендігін пайдаланып, ол премьер-министрге кіреді, басқаға да кіреді, өзінің жағы шаруасын негіздеген болып түсіндіріп сөйтіп кетеді. Сөйтіп ол жаңағы мол қаржыны алады. Оның енді тәжірибелі әкімдер жерлерінде дайындап барлығында істейді. Бірақ сол алған қаржы сол өңірге керек бет. Сол өңір ана басқа өңірден артта қалып тұрмайды. Басқа өңірде ондай мектептің 10-ы бар. Бұл жерде 2-ақ мектеп жағы. Мен просто мектеппен ғана салыстырып сөйлейін. Ал енді ана жақта 10 мектеп, кейбіреуінде 4-сімен оқып отыр. Оған біз бермедік. Мына жерде жағы мына кісі 1-3 мектебін премьер қойып алып кетті шешіп. Міне осы жерде әділетсіздік. Осы жерде жағы бюджеттің тепе-теңсіздігінің жоқтығы бөлуде. Қазір енді айтып жатырмыз мына жағы подушевой финансирование деп. Адам басына жағы. Ол да әлі толыққанды жұмыс істеп жатқан жоқ, және оның үстіне оның жұмыс істеу тәсілінің өзі дұрыс болмай жатыр. Мен оны да тағы да бір кезегі келгенде айтайын деп отырмын. Өйткені қазір зерделеп жатырмын. Көп мәселеде ол өз бюджетті қаржысын игеруге де, және сосын оның анау бағыттылығына өзіндік теріс әсерін тигізіп жатыр. Міне осы жерде біз сол бюджетті жоспарлайтын кезде жалпы республикалық талдама жасай отырып, әлеуметтік салаға беретін қаржының тепе-теңдігін сақтайтын, инвестициялық қаржының мұқтаждылығы менен жаңағы оның әлеуметтік мәселені шешетіндігін ескеріп, мынау бағытты бағдарлы трансферттердің соның қаншалықты біздің жағы әлеуметтік мұқтаждылығы басқа өңірден асып тұрғандығын есептеп сөйтетін болсақ, сонда оның игеріміне де сосын қайтарым, мультипликативті қайтарымына да, әлеуметтік мәселенің шешіміне де оның үлкен әсері болар еді, және тиімділігі артқан болар еді. Одан тысқары мен айтатын дегенім, мынау бюджеттің инвестициялық үлкен бір жобаларға алған қаржысында оның мынау проекті жоба сметалық документтерінің негізділігі және оның мынау бүгінгі талапқа сәйкестігі де есепке алыну керек. Көп жағдайда біз оны мынау қаржылық экономикалық негіздемемен ғана ақша беріліп жатады. Ал оны тікелей проектлік жобалық сметалық документтердің барлығын қамтамасыз етпей жатады.
одан кейінгі жаңа мен айтып кеттім ғой семей деп. Сол сияқты сол әлеуметтік мәселені шешетін мына құрылыс площадкасының дайындығы есепке алынбайды көп мәселеде. Сол ақшаны алып алғаннан кейін барып іздей бастайды. Қайда саламыз, қайда не қыламыз деп. Не істейміз деп. Иә, не істейміз деп. Сол кезде жаңағы мұрындарына жаңағы шаншылады, ақшаны алып қоятын болды, немесе күйіп кететін болды. Енді осы қазір ғана мен естіп отырмын, мына 71 миллиард ақша игерілмей қалған. Енді былтырғы есеппенен. Менің парламенттің қабырғасына шыққан цифр, енді өтірік шынын қайдам. Олай болатын болса 71 миллиард деген ол енді менің тұсымда болмаған. Ақшаны көп көзінде. Қазір тапшы, біз қаржы тапшы кезі, анау салықтарымыз жетпей, ұлттық қордан қаржыны триллиондап алып атқан кезде, анау мемлекеттік органдар 71 миллиард ақшаны игермей жатыр. Ал енді ол ақшаны біз игермей қалған ақша, ол ешқандай мемлекеттік өсімге, әлеуметтік мәселені шешуге, немесе өзіндік мультипликативтік тиімділігін беруге қызмет етпеді. Ол өлі жатқан ақша болды. Ол неге? Ал енді қаншама жаңағы күнде естіп атасыз, ана мәселеге ақша жоқ, мына мәселеге ақша жоқ деп айқайлап атады. Міне осы жерде сол басындағыда айтқандай жауапкершілікке бетбұрыс жасап, игермеген үшін жауапқа тартуымыз керек адамдарды. Кім кінәлі мұнаны? Кім мынаның ішінде осы жауапты, осының уақытылы игерілмегеніне? Олай болатын болса, сен жауап бер, өйткені тікелей орын жоқ. Бір кезде мен анау коллегам болған, Каржова, Наталья Артемовна деген. Сол ол қаржы министрі болды, мен есеп комитетінде, сон маған келіп айқайлады, парламентте тұрып айтады жаңағы. А что вы так беспокоитесь? Деньги-то в кармане остались, не пропали же дейді. Правильно, ол ақша қалтада қалды. Но жұмыс істемеген ақша, ол жоқ ақшамен тең. Өйткені ол тиімділігін болмады. Ал енді ол ақшаны бағытты баратын болса, қаншама тиімділік болады, қаншама қайтарым болады. Басқа жерге жетпей жатыр. Жетпей жатыр. Сондықтан осы жерде біз айтқан болар едік, біз талапты осы жоспардан бастап, қаржының бюджеттік жоспарлаудан тиімді бағытты бару тәсілдерін жетілдіруіміз керек. Ол жерде жаңағы мен айтқан сол бағыттардың барлығы заң арқылы ең басты жауапкершілікпенен ұштасып отыру керек. Тамаша. Есеп комитеті жыл сайын мемлекеттік органдар қызметінің тиімділігін бағалау жөніндегі жұмысты үйлестіреді. Бұл бағалау бекітілген әдістемеге сәйкес белгілі бір критерийлер бойынша жүргізіледі. Бюджеттік қаражатты пайдалану тиімділігін арттыру мақсатында қандай жаңа қосымша критерийлер ұсына аласыз? Енді бұл кішкене осқылау сұрақ десем де болады. Өйткені бұның қазіргі енді мынау жаңа аты өзгеруіне байланысты осы органның құзыретінде, функциясында, жұмыс тәсілінде жетілдіру керек. Мен біразын қазір енді соның осы алдыңғы сөздерімде біразын айтып кеттім. Оның енді критерий дегенде, мынау бізде қазір тиімділікті бақылаған кезде ең басты мынау мемлекеттік органдардың өздерін жасайтын стратегиясы бар. Ол стратегияны бір қызығы, ол мемлекеттік орган өзі-өзіне жасайды. Өзі-өзіне индикативтік жағы көрсеткіштерді белгілейді. Өзі солың көрсеткіштерін өзі тағайындайды. Орындай алмайды. Сосын кейбіреуін өзі орындай алмай жатыр. Өзі. Ал енді мен айтқан болар едім, ол деңгейін ол өзі өсімдікпенен беріп отыр ма? Алға дамуды көздеп отыр ма? Ол мысалы қазіргі шамасына қарап, соның жағы деңгейінде ғана болып отыр ма? Талдап атқан ешкім жоқ. Ал енді заң бойынша
оны бірегей соның стратегиялық жоспарларын орындағандығын индикативтік жоспарының бәрін қамтамасыз етілгендігін бақылайтын өкіметтің ішінде жаңағы экономика министрлігі. Ал сыртқы қаржы бақылау органы ол өзінің тиімділік бақылау түрін сонда ғана ол соның бәрін бақылап соған баға береді. Ал енді бәріне жалпыламай баға беретін жаңағы министрлік. Сіз қай кезде естідіңіз сол министрліктің пәленше министрлікте өзінің стратегиясын индикативтік жоспарын орындамады, мына жоспарларын артық орындады, мынасын кем орындады, мынаны бақыладық, біз қорытындысы осындай деп айтқан. Мен осы күнге дейін бірде-бір ондай ақпарат естіген жоқ. Олай болса кім үшін жасап отырған ол? Президент қана естіп отырсын ба? Халық қайда қалайды? Халыққа, қоғамға неге жеткізбейді? Қай министрлік қалай өзінің жұмысын атқарып отыр? Қалай ол жағы осы берге қаражатты игеріп отыр? Ол қандай мәселеде әлеуметтік мәселелердің, бүгін даму мәселелерінің шешті? Осының барлығы еш жерде жарияланбайды. Олай болса, мен мысалы жаңағы есеп комитетінің көрсеткіштерінің біріне айтқан болар едім, осы мәселені де кіргізіп, осыны баға беріп, және осыны жария жасап отыру керек. Жалпылай енді мен жамандайын деп отырған жоқпын. Мынау қаржы бақылау органының мынау 7-ге жуық жаңағы принциптері бар. Сол принциптің ең маңыздысы оның жұмысының ашықтығы, жариялылығы. Ол енді басқа да принциптері бар. Тәуелсіздік ең маңыздысы. Мен өзім мақтанғаным емес, мүмкіндігінше сол органның жұмысына сол ашықтықты, жариялықты қамтамасыз етіп отыр. Сондықтан шығар осы күнге дейін өздеріңіз жаңағы сіз 10 жыл өтіп кетсе де әлі соның бастығы болғанын есіме салып отырсыздар. Әлі ұмытпағансыздар. Ал енді мына мекеменің жұмысының өзінің тиімділігі болғандығын біз сол ертеңгі деңгейлі болуындығын қамтамасыз ету үшін біз осы қазіргі жаңа органға осының барлық деңгейлі талаптарымен салуымыз керек деп білемін. Өйткені бұл органның, мен бағана айтып кеттім, менің өзім күтетінім көп, солай болатын шығар деп ойлаймын. Егер тек атын өзгертіп, ана даладағы вывескасын өзгертіп қоятын болса, онда мемлекеттің ұтылғаны, онда қоғамның ұтылғаны, онда халқымыздың ұтылғаны. Себебі халқымыз ақпарат алмайды, бюджеттің ашықтығын көрмейді, жариялығын сезбейді. Қоғам жалпы бюджеттік принциптердің сақталуын білмейді, және осы тиімділіктерді, бағыттылықтардың ешқандай да жаңағы талдауға мүмкіншіліктері болмайды. Өйткені ақпарат жоқ, толық болмағандықтан мемлекеттік бюджеттің жалпыламай осы құжаттары немесе есептігі болмаса, оның жаңағы аудитпенен дәлелдеген құжаты болмаса, онда ол да бос әңгіме болады. Міне осының бәрінде мен айтқан болар едім, жаңа органның функциясына, міндетіне, полномочиясына бәріне осының барлығы кіру керек деп. Құрметті Омархан Нұртайұлы, уақытыңызды бөліп, құнды және өте пайдалы ақпарат айтқаныңыз үшін сізге көптен көп рахмет. Өте пайдалы біздің сұхбаттасымыз болды. Сізге көптен көп тағы да рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің сұхбатымыз аяқталды. Біздің YouTube арнамызға жазылыңыз, лайк қойыңыздар. Тағы да сұрақтарыңызды жіберіңіздер. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Рахмет.